Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода сіздермен бірге ши бауырсақ дайындайтын боламын. Менмен бірге дайындауға шақырамын. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаны жарамын. Оның үстіне қант саламын, тұз саламын, және сода саламын. Толықтай араластырамын. Қанты еру керек. Үстіне сұйық май құйып, араластырамын. Бір кесе жылы су құямын. Толықтай барлығын араластырамын. Алдын ала електен өткізілген ұнымды дайындап қойдым. Енді ұнның жарты бөліктеп салып, араластырып, жұмсақ етіп қамыр илеймін. Керекті ингредиенттердің барлығын описание бөлімінде грамм мөлшерімен жазып қоямын. Сол жерден тағы да қарап алыңыздар. Ұнның грамм мөлшері көп немесе аз кетуінің себебі ол процеске байланысты, сондықтан әр кезде әртүрлі болады. Ең бастысы бізде қамыр жұмсақ, қолға жабыспайтын болуы керек. Толықтай қамырды илеп болғаннан кейін кішкене ғана қолымды майлап алдым да, қамырды кішкене тағы да ысқылап, бетін жауып 30 минутқа жылы жерге қойып қойдым. 30 минуттан кейін қамырды алып, толықтай тағы да бір рет ысқылап аламын да, бірнеше бөлікке бөлемін. Пышақпен ұзыншалап осы видеода көріп тұрғандарыңызда етіп кесіп-кесіп алдым. Менің видео рецептерімді жоғалтып алғыларыңыз келмесе, каналыма жазылып, колокольчикті басып қойыңыздар. Жаңында видео шыққан кезде сіздерге бірден хабарлама келетін болады. Енді пышақпен кесеміз. Барынша майдалап етіп кесемін. Сол кезде ол қамыр қуырған кезде көтеріледі, домалақ болып шығады. Егер сіз осы рецептпен жасаған болсаңыз, онда міндетті түрде комментарияға өз пікіріңізді жазыңыз. Алдын ала майды қатты етіп қыздырып алдым, содан кейін ши бауырсағымызды салып, шамамен 1-1,5 минуттай етіп қуырып аламыз. Араластырып тұрамыз, себебі бір шеті ағарып қалуы мүмкін, бір шеті қызарып қалуы мүмкін. Дәмді болып шығады, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Осылайша барлық ши бауырсақтарымызды қуырып шығамын. Міне осымен біздің ши бауырсағымыз дайын болды. Өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Келесі видеода кездескенше сіздермен болған Гүлназ.